Шымкенттің орталығындағы мейрамханаға келушілердің арасындағы туындаған кикілжінің соңы қайғылы аяқталған. Сөзге келіп, ерегісу ер азаматтың өліміне алып келген. Мейрамханадан араздасып шығып, Тәукехан және Қазбек би көшелерінің қиылысында жәбірленушіні кінәлі азамат атыс қаруымен атып өлтірген. Кінәлі азаматымыз сол орталықта Тәукехан даңғылы мен Қазбек би көшесінің қиылысында орналасқан жерінде, қараңғы жерде жәбірленуші тосып тұрады. Жәбірленуші қасына жақындай берген кезде ол қолындағы атыс қаруымен жәбірленушінің жаңағы өміріне маңызды жерінен, яғни жүрек тұсынан атыс қаруымен атады. Сол алған жарақат салдарынан Б деген азамат оқиға болған жерде қайтыс болады. Сотқа дейінгі тергеп тексеру кезінде кінәлі өзінің кінәсін ішінара мойындаған, бірақ қасақана кісі өлтіру пиғылы болмағанын айтып ақталған. Дегенмен, сот тергеуінде дәлелдемелермен кінәсі толық анықталып отыр. Қылмыстық кодекстің 293 бабының 3 бөлігінің 2 тармағымен, яғни адамдар тобымен алдын ала сөз байласу арқылы бұзақылық әрекеттерін жасағандығы үшін, сонымен қатар Қылмыстық кодексінің 287 бабының 3 бөлігімен, яғни атыс қаруын заңсыз иемденіп, сақтап, өзімен бірге тасымалдағаны үшін, сонымен қатар Қылмыстық кодексінің 99 бабының 2 бөлігінің 9 тармағымен, яғни бұзақылық ниетпен қасақана қаза келтіргендігі үшін айыпты деп танылған. Сөйтіп, сот үкімімен 1991 жылы туылған 26 жасар кінәлі азамат 17 жылға бас бостандығынан айыру жазасына кесілді. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 58 бабының 4 бөлімінің талаптарына сәйкес жазаларды ішінара қосу арқылы Ерболат Парахатович Базарбаевқа түпкілікті 17 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған. Жанар Есенбекова, Марат Даулетов, Ерболат Сұлтаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.